электромагниттік индукция құбылысы бойынша электромагниттік индукция бөлім бойынша жиынтық бағалау. Суретте көрсетілген құралды атаңыз деген нерде суреттің сапасы нашар. Бұл құрал бізде айнымалы тоқ генераторы деп аталады. Оның негізгі бөліктерін жазыңыз дейді. Бізде нерде мынау бірінші бөлік ол бізде сырғымалы сақина деп аталады. Екінші бөлік ол щеткалар деп аталады. Ал мынау соңғы үшінші бөлік тұрақты магнит деп аталады. Суретте құралдың қызметін жазыңыз. Айнымалы тоқ генераторы деп механикалық энергияны электр энергиясына айналдыратын құралды айтамыз. Келесі. Индукциясы 0,2 тесла магнит өрісінде ұзындығы 1 метр өткізгіш индукция векторына 60 градус бұрыш жасай отырып қозғалғанда өткізгіш бойына 1 вольт индукциялық электр қозғауыш күші өндірілді. Өткізгіш магнит өрісінде қандай жылдамдықпен қозғалады дейді. Бізде бұл жерде жылдамдықты табу керек. Бізде мынандай формула бар. Электр қозғауыш күшінің формуласы ол E тең BVL синус альфа деген. Осы жерден біз жылдамдықты қорытатын болсақ, E бөлінген BL синус альфа болады. Енді біздегі синус 60 градустағы мәні ол біз білеміз. Синус 60 градуста ол 0,866 жуықтап алған кезде. Дәл соны орнына қоямыз да есептейтін болсақ бізде 5-8 метр бөлінген секунд болады. Келесі, айнымалы тоқты түрлендіру үшін пайдаланатын құрал ол бізде трансформатор деп аталады. Сурет бойынша сақинада пайда болатын индукциялық тоқтың бағытын анықтаңыз. Бізде индукциялық тоқтың бағыты міне дәл бұлай болады. Яғни сағат тілімен бағыттас сақинадағы индукциялық тоқтың бағыты. Физикадан БЖБ-ТЖБ-ға көмек керек болса, WhatsApp нөмірге жазсаңыз болады. Келесі, ұзындығы 20 см өткізгіш 10 метр секунд жылдамдықпен индукциясы 4 тесла магнит өрісі векторына перпендикуляр қозғалады. Өткізгішті қысқа уақытта тұйықтағанда оның бойындағы пайда болған тоқ күшін анықтаңдар. Өткізгіштің кедергісі 0,5 Ом. E тең BVL синус альфа. Енді синус 90 градуста бізде 1-ге тең BVL 10 көбейтілген 4 көбейтілген 0,2. Осыны есептейтін болсақ 8 вольт болады. Ал енді біздегі I тең E бөлінген R 8-ді бөлем 0,5-ке. Сонда 8 0,5-ке бөлетін болсам 16 ампер болады. Келесі. 150 орамы бар катушка сымының бойымен 7,5 ампер тоқ аққанда 2 Вебер магнит ағыны пайда болды. Катушканың индуктивтілігі қандай? Бізде E тең болады минус N дельта F бөлінген дельта Т. E тең болады минус L дельта I бөлінген дельта Т. N дельта F бөлінген дельта Т тең болады L дельта I бөлінген дельта Т. Енді дельта Т мен дельта Т қысқарып кетеді. Осы жерден L табатын болсақ, N дельта F бөлінген дельта I. Енді осы жерден есептейтін болсақ, бізде 40 генри болады. Мен БЖБ талдау аяқталды. Егер БЖБ талдаудан көмек керек болса, WhatsApp нөмірге жазсаңыз болады. Осы БЖБ талдауды достарыңа таратты, лайк басып, қоңырау басып қойып, каналға тіркеліп.